Елімізде мемлекеттік тілдің мәртебесін арттыруға атсалысып жүрген ассамблея өкілдері жетерлік. Алматы облысында тұратын Владимир Чепел есімді жігіт өзге ұлысқа қазақ тілін үйретіп жүр. Ол әріптестерімен бірге әлеуметтік желі арқылы мемлекеттік тілді үйретудің бірыңғай платформасын жасаған. Сол арқылы қызығушылық танытқандарды тегін оқытады. Орыс ұлтының өкілі ассамблеяның атынан түрлі жиындарға да қатысады. Белсенді жас 2019 жылы Ұлы Даланың ұлтаралық қатынас тілі атты форумында қазақ тілінің тиімділігін айтқан еді. Былтыр Қазақстан халқы ассамблеясының кеңесінде де ел бірлігі туралы баяндама жасады. Қаншама мемлекетте ондай та жоқ Қазақстан халқы ассамблеясы. Олар бізден үлгі алып отыр. Біз олармен өз жеткен жетістіктерімізбен бөлісіп отырмыз. Бұл елбасының болашаққа қараған және қойған мақсаттарының бірі деп ойлаймын. Яғни соның нәтижесінде біз қазір шынымен де тату-тәтті өмір сүріп жатырмыз.